Қазақстанның бас прокуратурасы Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге Рахат Әлиев тапсырыс берген деген мәлімдеме жасады. Бүгін Астанада ақш елшілігімен бірлескен брифингіде 7 жылдан кейін тапсырыс берушінің не себепті Әлиев деп танылғанына дәлелдер айтылды. Айта кету керек, оппозициядағы басты адам болған Алтынбек Сәрсенбайұлы мен екі көмекшісі 2006 жылы кісі қолына мерт болған еді. Сол кезде ресми органдар бұл қылмысқа парламент сенат аппаратының бұрынғы жетекшісі Ержан Өтембаев тапсырыс берген деп оны 20 жылға соттаған. Ал тапсырысты орындап кісі өлтірген деп айыпталған Рустам Ибрагимов өмір бойына түрме жазасына кесілген еді. Алайда 7 жылдан бері қоғам қайраткерлері де Алтынбек Сәрсенбайұлының жақындары да танымал саясаткерді Ержан Өтембаевтың өлтіргеніне ешқашан сенбеген. Бүкіл ел жұрт 7 жылдан бері оппозиционер Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтірткен парламент сенат аппаратының бұрынғы жетекшісі Ержан Өтембаев дегенге сенбей келген еді. Қоғам белсенділері де марқұмның жақындары да Алтынбек Сәрсенбайұлы мен екі көмекшісін атуға бұйрық берген нағыз қандықол қылмыскерлердің табылмағанын тоқтамай айтып келді. Бүгін осы күллі ел есінен кетпес жан түршігерлік қылмыстың бет ашылғанын еліміздің бас прокуратурасы Астанада жариялады. Белгілі саясаткер Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге тапсырыс берген президенттің бұрынғы күйеу баласы ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы генералы Рахат Әлиев екенін ресми түрде растады. 2012 года Ибрагимов, отбывающий наказание в исправительном учреждении. 2012 жылдың сәуірінде жазасын өтеуші Ибрагимов Алтынбек Сәрсенбайұлы мен екі көмекшісінің өліміне қатысты қылмыстың сот органдарына белгісіз фактілерін айтам деп арыз жазып жоғарғы сотқа жүгінген. Ол арызында бірінші рет адам өлтіргенін мойындап, оны қалай жасағанын егжей-тегжейлі суреттеп берді. Және Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге тапсырыс беруші шын мәнінде Ержан Өтембаев емес, Рахат Әлиев пен Әлнұр Мұсаев екенін көрсетті. Яғни қайта тергеу барысында Ержан Өтембаевтың жеке басының реніші үшін Ибрагимовтен Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруде емес, тек ұрып-соғып қорқытып қоюды сұрағаны рас болып шыққан. Өтембаевтың осы ұсынысын біліп, оны пайдаланған Рахат Әлиев Өтембаевтың тапсырмасын орындамаған болып, Ибрагимовке Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруді тапсырған. По результатам расследования вновь открывшиеся обстоятельства нашли свое подтверждение. Ибрагимовтың уәждері тергеу барысында толықтай расталды. Әлиев пен Мұсаевтың Алтынбек Сәрсенбайұлын және оның көмекшісін өлтіруге тапсырыс беріп және ұйымдастырғанын растайтын жаңа заттай дәлелдемелер мен куәлердің жауаптары алынды. Оның сыртында Рахат Мұхтарұлының тапсырысын орындаған Рүстем Ибрагимовтың жауаптарының рас өтірігін ақш федералдық тергеу бюросы да тексеруден өткізіпті. Ең қызығы, Ибрагимов Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге Рахат Әлиевтің тапсырма бергенін 2006 жылы осы ақш агенттерін айтыпты. Алайда отбасының қауіпсіздігі үшін бұл ақпаратты жарияламауды өтінген екен. Бұған қоса айтқан сөзіне ресми дәлелдер бермеген. Сондай-ақ ақштың Қазақстандағы сенімді өкілі Алтынбек Сәрсенбайұлын танитынын және онымен кездескенін айтты. Және атышулы қылмысқа қатысты тергеудің тәуелсіз жүргізілгенін атап өтті. Мен мұндай ірі қылмыстық іске қатысты тергеудің аяқталғанына қуаныштымын. Қайта жасалған тергеу нәтижелері марқұмдардың туыстарының күпті болған көңілдерін сәлде болса орнына түсіреді деп үміттенем. Рүстем Ибрагимовтың арызын қайта қарап жаңа материалдарды жинақтаған жоғарғы сот Алтынбек Сәрсенбайұлын өлтіруге тапсырыс берді деп 20 жылға сотталып кеткен Ержан Өтембаевқа шыққан үкімді жартылай жойды. 7 жылдан бері Астанадағы қатаң режимдегі түрмеде жазасын өтеп жатқан екі шенеуніктің қазір ешкіммен тілдесуге ниеті жоқ. Ал Рахат Әлиевтің тапсырысын мойындаған Рүстем Ибрагимов пен өзге сотталушыларға қатысты үкім қайта қаралмайды. Осылайша 40 жылға кесілген Рахат Әлиев бастаған қандықол топтың қылмысы тағы да ауырлай түсетін болды. Жоғарғы сот 7 жыл бұрын жабылып қалған қылмыстық істі қайта қарауға Алматы облыстық сотына жіберді. Тиісті шешім қабылданғаннан кейін Рахат Әлиев пен оның сыбайласы Әлнұр Мұсаевтың үстінен Алтынбек Сәрсенбайұлы мен екі серігінің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізілмек. Ал батыста бой тасалап жүрген Рахат Мұхтарұлын бас прокуратура енді ақш елшілігімен бірлесіп іздемек. Гүлбану Айнатқызы, Нұркен Тоқмурдин, Информбюро, Астана.